Салам алейкум, урматлы телекараушылар. Эфирде Карашы Шекеш Өкмөт телекомпаниясынын Ногай бөлүгү. Студияда Асан Найманов, беремиз соң кабарлар. Өкмөтлүк регистрациялаудын кадастрдын М-картографиядын федералык службасы недвижимостке М-мүлкке правада түзөтүү боюнча ийин озгарды. Зегенди алим, тарых илимлеринин доктору, этнограф Рамазан Керейтовдун эстелигине багышланган амаламалар оздулар. Кралымыздын бас каласы Москвада Россия деп аталып выставка форум озаяк. Ставрополь крайының Нефтекум районынан 2 игі хабар келді. Біздің ердесіміз Қаратөбе ауылдың яшаушысы Рустам Туркумбаев СВО-да өзінің егітлерше көрсетіп, яралы болып, яудың танкларын ұрған үшін 4-ші дәрежелі Георгий Қашыман сауғаланған. Ямангүй ауылының яшаушысы Эдуард Тищенко Донецк республикадың басшысының егітлік үшін деген медалімен сауғаланған. Аты орыс болса да, ол біздің Ноғай ясымыз. Сосында егіт балаларды өстірген ата-аналарына разылықты білдіреміз. Ерді, яды недвижимости түзету айлақта яуаплы іс. Недвижимость яды ер бойынша толы білдіруілерді Росреестрден алма болайық. Сол істі еңілетер үшін, бұл ведомство өз әрекетін игілендіріп барады. Соның ақында толысыншы түнеулерді озған пресс-конференцияда толы беркітілді. Өкіметлік регистрациялаудың, кадастрдың, М-картографиядың федералық службасы недвижимостке М-мүлкке правада түзетуді яшаушыларға еңілету бойынша дайымлық әлде өз құлығын игілендірудің үстінде мәнелі істі ендіреді. Сөзсізді ол зат яшаушылардың тұрақ ерлеріне праваларын қоршалауды үрлендірмегі себеп тидірейік. Мы будем подсказывать, объяснять, как оформлять эти гаражи, но в любом случае надо начинать с администрации. Біз мескілеріміз дайымды ашық. Ем біз яшаушыларға бәрді бұйымларын бітіруге ярдамласуымызды енді де бардыра яқпыз. Для изготовления межевого плана. После изготовления межевого плана и постановки на кадастровый учет орган местного самоуправления постановление предоставляет в собственность, еще раз повторюсь, бесплатно данный земельный участок. Дачная амнистия қында законда недвижимостке правады беркітудің болжалы созылған. Ем законда да істі яшауға ендіру адемлерге еңілетілген. Онда кіретаған тізбеді кеңетілген. Соға көре, ендіден арбатын яшаушылар тұрақ үйлерінмен біргесіне ер участакларына да правады тегін беркітпеге амаллылар. Соның үшін ерлі өзлік башылану органларына әрзеді, ем үйдің иесі екенін беркітуші мағлуматларды бермей керек. Орган местного самоуправления после того, как выехал на место с комиссией, определил, что он имеет такую возможность, принимает решение о предоставлении в собственность этого земельного участка, и в течение 5 рабочих дней он сам, орган местного самоуправления, обращается в орган регистрации, то есть к нам. И все это обязательно с одновременной регистрацией, постановкой на кадастровый учет самого жилого дома. Тұрақ меканға правада беркіту үшін мағлұматтың яң түрлілері электронлы әлде ендірілгенілер. Енді бәріде мағлұматларды электронлы елсіқпен бермей болады. Қағыт мағлұматлардан оның басқалығы сол, ол организациядың яде байыр епшілдің электронлы қолбасуымен ендіріледі. Росреестрдің құлықшылары сол затлардың бәрісінде иінінің қатынасушыларына толысынша түсіндірділер. Подойти в МФЦ, то есть заявочным характером написать заявление на получение сведений на свой объект, если точно знает, указывает кадастровый номер. Көп функционалды орталыққа келіп, сол затлардың ақында әр яшаушы да толы білдіруілерді алмаға болайық. Определенный госпошлина оплачивает на определенную выписку. Их порядка где-то может 10 выписок, чуть больше, они имеют разный характер и разные сведения. Сондай болып, адемлер бұй яңылықлар ақында, өкіметлік бұйымлар порталынан да бір тақиқадың ішінде алмаға боладылар. Недвижимости беркітуде әрдайым түрленісілер болып тұрадылар. Сол себеплі, сөйлігі заманда мағлұматларды электронды әлді беру істі еңілетеді. Қысқасынан айтсақ, недвижимостің бақтысын өкіметлік бұйымлар порталы арқалы тергеме болады. Асан Найманов, Альбина Ламкова, Али Бастанов, соңы хабарлар. 42 айының 26-сында тарих ілімлерінің докторы Рамазан Керейтовтың 80 жылдығына бағысланған икон амаламалар өттілер.
Халимат Байрамукова атлы Миллет кітапханасында Рамазан Керейтовтың ілмілік асабасын республикамыздың ілмі әрекетшілері ескертілер. Толы хабар бізім корреспондент Фарида Сидахметовадың репортажында. Сау өмірін, өзінің ілмілік өнершілік яшауын Рамазан Хусинович Керейтов Ноғай халқын біргілестіруге бағыслаған. Ем бүгін оның туған күнінде ең бастап оның ілмі елдаслары елғанлар. Бүгін бек көп зат айтылақ, ама ең бастап Рамазан Керейтов тарих ілмілерінің докторы, Түрк академиясының академигі, Қарашай Шеркеш республикадың, Россиядың ілмілігіне қайда өліс қосқаны ақынды айтыяқлар. Рамазан Керейтов, тарих ілмілерінің докторы, Халқылар ара Түрк академиясының академигі, Қарашай Шеркеш республикадың ілмісінің сыйлы әрекетшісі, Ресей Федерациядың Язушылар Союзының ағзасы, Россиядың Йоғары білім беруінің сыйлы құлықшысы, сау өмірі бойы республикадың ілмі тергеу институтында қолға еткен. Оның нагайцы деп аталған ілмі монографиясының әр бір сыдырасы келек ілмі құлықшыларға насихат, алайық елларына көрсетін болады деп беркеттілер, сосы икон амалама елған ілмі әрекетшілер. Байрамға келгенлерді республикадың білім беру ем ілмідің министрінің орынбасары Лейла Атаева Рамазан Керейтовтың ілмішілік елына икон сый берді. И Рамазан Хусинович всей своей научной и творческой деятельностью как раз нам это и доказывает. И он, его, итоги его работы говорят о том, что он заслужил право проведения таких вот масштабных научных чтений. Хусинулы Рамазан Керейтов ілмі асабасы ақында бас докладты тарих ілмілерінің докторы, Қарашай Шеркеш ілмі тергеу институтының тарих бөлігінің башысы доцент Фатима Озова етті. Айтып озба керек, әрбір докладта да құры таныстыру, білдіру болып қалмай, икон әдемшілікпен етілген еді. Соның үшін әрбір сөзді тыңлама бек қызықлы еді. Его труды уже были замечены при жизни. Так, на монографию «Ногайцы. Особенности этнической истории и бытовой культуры», изданную на основе докторской диссертации, откликнулись рецензии известные российские этнологи. Анчабадзе, Бабич, Соловьева. Пожалуй, нет за последние десятилетия ни одного значимого труда, в котором, по ногаеведению, в котором не было бы ссылки на работу Рамазана Хусиновича. Өзінің 50 еллық ілмі әрекетінде Рамазан Керейтов ноғайлар яшайтан көп ерлерді болған. Арымай талмай Рамазан қайырды болса да ноғай ызын ізлеген, оның табынышылары икон ілмі құлықларға, кітаплерге айланғанлар. Филология ілімілерінің кандидаты Мариям Булгарова Рамазанмен бірге Түркияда көп қолық еткен. Ем бүгін Рамазан Керейтовтың «Ата сөз» деген кітап Түркияда шыққан ақында хабарлады. Рамазан Хусинович Керейтовпен көп еллар бірге қолық еткеміз. Ардайымда оның қолығын сүйгіне, бек шалыс атағаны, яс адамларға ярдам етпеге сүйгіне, құлығына сайы болғаны бар затты бізді соқландыратан еді. Әлбетте бізге көрім болып, сөйтіп құлық еткен адам. Бұңы күнде біз оның ярық естелігіне міне ейіліп тұрымыз. Келген адамларда оның ақында көп затлар айтақлар. О затларда біздің мұна өсіп келген балаларға бек пайдалы, бек хайырлы болайық деп ойланаман. Ашим Сикалиев пен Рамазан Керейтов. Олар, ноғайлар айтқанда, ер мен көптің арасында тоқтамағанай ноғай ауылларға барып, ноғайлармен көрісіп, Россиядан тыс қырларда еректе яшаған ноғайлармен көріспеге сүйіп, сол біздің ата-бабаларымыздан қалған ноғайдың байлығын егіп, ноғайдың байлығын сыйлап, ем сыйлатып білген адамлар, білген әлімлер. Олар язған, олар еткен істер өмірлік қой. Міне, бүгінгі сіздің докладыңыз не затқа бағысланған? Бүгін бек көп докладыларды айтылақ, оның ақында сөйлемеге сүйетанарда бек көп. Мен де сол қайтаралап айтпай, тек бір затын ақында айтпа сүйемен, оның Рамазан Хусинович Керейтовтың
басқа қыралларға да Ноғайдың ақында білдірген ақында, Ноғай халқының ақында кітаплары сол Турцияда болсын, Америкада болсын, Голландияда болсын, қолларына алып, менім Ноғайым, міне надай байлыққа ие болған екен деп, оларға айттырып яшаған ақында, құлық еткен ақында айтпаға сүйемін. Филология ілмілерінің докторы Насыпхан Суюнова Рамазанның алдасы, оқушысы, оның икон йолыман ызлап келген әдім. Рамазан Керейтовтың 80 йылық мерекесі Салай Ноғай халқына, ем республикадың яшаушыларына икон байрам, деді Хусиннің қызы Насыпхан Суюнова. Бүгін бізде икон ілімі байрамы. Бізім ілмідің ақсақалы Рамазан Хусинович Керейтовтың 80 йыллық мерекесі болмаға керек еді. Екіншкі бізім арамыздан тайды. Тайса да оның еткен икон құлығы бізге, әлімлерге бірінші болып, бізім халқымызға икон сауға болып қалған, икон демеу болып қалғанына бүгін ете атырған икон байрамымыз шарлық. Тек бір ілмеде то Рамазан Хусинович язған кітаплары пайда келген. Маданиятта, адабиятта, біз мектеплерде ярқыландыру ісінде қайсы тармақты алып қарасақ та оның қалдырғанлары бізге таяныш болады. Соға көре бізге қалған асабалыққа әліміміздің атына сый беріп, өзімізге қалған затқа сүйініп, соны сақлап, тұлланып, келейік несілдерге еткеріп білейік үшін біз мұнда бұлын ұйылғамыз. Сомрадымызға еште етеріміз деп білеміз. Не десең, Қарашай Шеркеш ілімі тергеу институты Рамазан Хусиновичтің яшау бойы тілеп келгендері, оның еткеніне бірінші ұлы бағады тапсол ілімі тергеу институттың ісшілері, құлықшылары, әлімлері баға беріп біледі. Бүгінгі сөзіміз сол асабалық ақында Рамазан Хусиновичтің қалдырған кітаплары ақында бізім ілміге еткен қосымы ақында. Сосы байрам күнінде Рамазан Керейтовтың мерекесімен ілімі тергеу институтқа Түркиеден, Швециядан, Қазақстаннан, Башқұртастаннан, Татарстаннан, Москвадан, Санкт-Петербургтан, Грозныйдан, Махачкаладан құтлау телеграммалар келгендер. Рамазан Керейтов тек тарихшы, этнограф болып қалмай, игі язушы, драматург болған. Оның пьесаларын 80-ші йылларда яс режиссер Юсуп Сазаруков Еркін Юрттың Емтеректі мектептің халық театрында салған. Фарида Сидахметова, Олег Малхожов, соңғы хабарлар. Республикамыздың филармониясына Рамазан Керейтовтың 80 йылдығына бағысланған естелік кешлігі өзді. Толы хабар біздің алдыда репортажда. Рамазан Керейтов өзінің туған ерінің Емноғай халқының алал ұлы. Қайырге барса да Хусиннің ұлы Рамазан өзінің сыпатымен, абырайымен, терең білімімен республиканың тұсында Ноғай халқты, қыралымыздың тұсында Ресейдің беті болған. Филармонияда өткен амалама тек бізім йұрттың яшаушылары туыл, Дағыстанның Ноғай районынан да қонақлар келген еділер. Рамазан Хусиновичтің сөздерін мен ұмытып болмаймын. Оның сөздері былай болатын әр заманда. Ол қайда үйірсе де, қайсы елде үйірсе де, өзінің туған ерін бірде ұмытпайды әні. Неге десе, ол туған ері оны үйреткен ана тілге, ана тілді сүйдірмеге, яшау бойынша Рамазан Хусинович сол затты халыққа, халықтың арасында яймаға қарететі әні, қаршы еткен сол. Бір-бірлерін сыйлап бол, бір-бірлерін сүйіп болуына бізді шақырады әні. Рамазан Керейтов икон әйелдің тұңғышы. Оның туған күнінде Рамазан айына келген, соның үшін оға Рамазан деген атты бергендер. Пойдем, дочка, мы угостим наших аксакалов нашим ногайским чаем. Пойдем, дочка, я тебе еще расскажу. Трава с голубым чаем, с голубыми цветами. У нас у нагайцев называется потрошку рай.
У русских он называется душица. Залда йылган сыйлы адемлер сосы кешлікте Рамазан Киретов қайдай адем болған ақынды ең бастып айттылар. Из поколения детей военных лет после военных родился в многодетной семье, был старшим в семье. И вот это стремление к учебе, стремление познания и то, что вот в этой семье все получили высшее образование по тем временам. Это непросто. И то, что он был ведущим в семье в этой части, это очень знаковое для этой семьи. Әлімлер, язушылар, артистлер, әркімді өзінші Рамазан Керейтіпті еслеріне алдылар. Шынтысымында Рамазан халқының беті, үктімі, им алал ниеті болған ақында айттылар. Как-то в общежитии литературного института в выходной день мне сказали, что к тебе пришли гости. Я зашел и удивился этим гостям. Я их еще не знал. Я знал только мой родной аул Эркин-Юрт, а и своих ровесников, помладше, может быть. А здесь такие высокие нагайцы. Борис Агайдиев и Рамазан Керейтов. И среди них был вообще-то герой нашего народа, наверное, именно нашего круга, Мурат Туркменов, трое. Вот. И когда начали разговаривать, я прислушался к ним. Вот, думаю, с какой целью они пришли ко мне. Мне всего 22 года, 23 года. Думаю, ну, постарше люди. И я был еще далек от таких народных дел, что ли. Ну так, народ я любил, историю любил. А именно общаться с людьми, вот как потом уже в жизни мы общались, вот, этого еще не было. Фарида Сидахметова, Олег Малхожев, Сол Хабарлар. Москва қаласында ұзаяқ выставка форумда қыралымыздың түрлі тармақларында, экономикада ем социал-культуралық юнелісілерінді манелі етімізлері кен көрсетілі екілер. Амаламадың программасы айлақта қызықлы. Сосы выставка Россиядың келектегі халқылар ара байланысларын беркітуге қаратылған. Толы білдіру алдыда репортажда. Россиядың оңайлығын Россия деген атпан Москва қаласында етуек халқылар ара выставка форумда көрмей болаяқ. Оның қалыбында қыралдың әрбір регионы иылғанларды өз етімізлерімен таныстырайық. Қарашай Шәкеш Республикасының стенді үш кесектен түзілейік. Оларды туған ертіміздің ярасықлығы да, оңайлығы да көрнектілер. Воздух, можно пить. Ауады ішпеге болайық, бәрі зітті игі. Россия қыралымыз икон, естеліклі ерлер көп аманды. Біз болған ерлердің ішінде еңде ярасық ерлердің бірісі мұнда. Қарашай Шәкеш Республикасы қыралды әр еллық туризмді үрлендіру бойынша ең бұрынғы юртлардың бірісі болып саналады. Оңайлы географиялық орынласуы, үрліңін инфратүзілісі, түрлі табиат әм туристлік мұрсатларының байлығы, ерлі яшаушылардың қонақ байлығы Қарашай Шәкеш Республикасын туристлерге йоқлау үшін естеліклі әм қызықлы етіп көрсетеді. Соның үшін де выставкада тауларға юық деген зона тиісті орынды тұтады. Онда юртымыздың табиатының енет мүйшілерінің ярасықлығы, йоқлаушыларға өзіні сөзсізді айырым есеттірейік. Көп мүлеттері республикамыздың байлығы, ол оның әдемлері. Мұнда әрбір халқ өзінің игі әдетлерімін өзіні тиесілі есеттіруді талаплайды. Сосы выставка форумда қазан пеш, маданият, әдетлер ақында әлемет сейірлікті тудырған әдемлерге юық деген бөлікті көрмеге болайық. Қарашай Шәкеш Республикасы Россияның астрофизикалық орталығы болып саналады. Төбелері көп күмбезге жетпей аз қалған Өктем тауларда Зеленчук станицасы мен Архиз поселогының арасында 2100 метрлік биіктікте ең икон астрономиялық орталық жерлескен. Онда айлақ сейірлі алат садақты қолдану арқалы ұзақтағы жұлдызларды, галактикаларды тергеуді өзгертеді. Келген қонақлар
тиісілі астрофизикалық обсерваториясының ұлылығын сесіндер үшін РАН қызықлы макетті түзеді. Сол затлар ақында «Юлдызларға юық» деген бөлікті таныспаға болайық. Сол халықарара выставка форумның қаламында кеңейтілген білімлендіру культура ебану программасы қарарланған. Республикамыз тек өзінің игі адамдарымен, ярасық табиатымен туыл, түрлі тармақларда табатаған етімсілерімен де өктемсейді. Соңғы 10 жылдықлардың ішінде промышленность тармағында жоғары өрлену сезіледі. Енді болса қарашайының 4-інде Россиядың мәнелі етімсілері ВДНХ-да кең көрсетілейкілер. Мы призываем всех жителей нашей страны найти возможность прийти на эту выставку, посетить ее, ознакомиться с многообразием нашей страны, с ее потенциалом, с возможностями. Асан Найманов, Альбина Ламкова, Али Бастанов. Соңы хабарлар. Автоинспекторлардың білдірулеріне көре, биылдың басынан алып Қарашай-Шекеш Республикасының жертінде яңы айдап басылағанлардың қатынасулары мен 2000-ға жуық жол бале қазалары регистрацияланғандар. Полиция құлықшылары сондай бале қазаларды болдырпау үшін жол қатынасушыларының бәрде қабатларыма байланысып, аңлату құлықты жүргізтеділер. Олар ортақ білімлендіру мектептерін жоқлап, оқушыларға да пайдалы маслағатларды береділер. Учат дисциплине. Мында незатлар үйрөтөдүлөр. Низамлы болууга үйрөтөдүлөр. Окуу саатларын жоклап, алган билимдеринди рульге олтурган заманда кулланмага керек. Сол затлар баарысы экзаменлерди берүүдө керек эдилер. Республикалык орталыгынын автошколаларынын бирисинин окуучусу Ольга Адушева үчүн алган билимдердин бериклигин сынау сенімлікті ендіреді. Мектептің оқытушылары шынтысы манда болаяқ айдаушыларды йолларда түз айдаудың йорықларының сырларына үйретеділер. Қайдай мәселеді де шешудің йолларын белгілейділер. Біздің орталығымызда түрлі ясларындағы адамдар білім алады. Олар оқуды бітіргеннен соң көлік ұста айдаушылар болсын деп, әрқайсысына да тиісті йолды тауып білу болады. Олар оқушыларға йолларда жүрушілер үшін икон қауіфлықты ендірме болайық затлардан сақлану үшін мәнелі затлар ақында түсіндіріп хабарлайдылар. Полиция құлықшыларының беркітулерінші автоколік жоғары қауіфлықты ендіруші транспорт болады. Сүйткенде рульге ұлтырған адамның низамлығы болма керек. Я инспектор по особым поручениям управления ГАИ, и я занимаюсь непосредственно подготовкой заключений ДТП, которые происходят по вине водителя и со стажем управления до 2 лет. Мен ГАИдің айырым бұйымлар бойынша инспектормын. Менім құлығым 2 жылға жуық заманның бойында көлік айдап болдырған жол бале қазалардың тамамлау мағлұматларын ярастырумен тар байланыслы. Биылдың 8 айының ішінде яс айдаушылардың шүшлерімен 19 жол бале қазасы болдырылған. Жолларда болдырылған бале қазаларға көбісінше әлде көліктің тезлігін өстіріп жүрулері, белгіленген жолдан тысқары шығулары ашық себеп болатылар. ГИБДД құлықшыларының атынан автошколаларда берк МТОЛы білімлерді алмағы шақыру етемен. Үйалмай инструкторларға тынышландыра таған сұрауларға толы яуапларды алмаға керексіз. Неге десең, ел бір яңылысты да кешірмейді. Сол себеплі, елға шыққанда сақлықты тұтпаға керек. Но и тех, кто находится с вами в транспортном средстве, а также тех, кто встретится вам на дороге. Мы проводим работу с Біз яңа айдап бастаған адамдар мен аңлатпа құлықларын озғарамыз. Йолға шыққанда бір затқа да алданма ярамайды. Йолда еру йорықларын сақи тұтпаға керек. Йорық тұтылмаса, ол икон қазаларға әкемелі болады. Бүгінлерде йол бәле қазаларында республикамызда 3 адам үлгі. Сол зат статистикада 300%-ке дейін артқан. Ауыр қателенгендердің саны 23 адам. Сол сан озған елдің келесілі бұл жалыман теңдестіргенде кеміген. Раненых 23 человека. Юқтағы арада рульге бірінші кере олтырмаға мұрат етті танылар да бұлай ойлайдылар. Пришли учиться сюда в школу, потому что өзімгі қауіпсіз айдап үйренер үшін мында мектепте оқыма келдім. Өзім 3 баладың анасы боламын. Балалардың бірнешеуінде қауіпсіздіқ ұлтыралары жоқ. Соның үшін де қауіпсіз жүруге үйренгім келеді. Хочется ездить безопасно. Как не секрет, все девушки, мужчины, все водят за рулем. Сөйлегі заманда еркектілер де, пішелер де, көлік айдайтанылары біреуге де ясырдың туыл. Мен анаман.
Ян досым дайымда құлықта болған себеплі, Черкес қаласында өзім қауіпсіз айда пиронгым келеді. А бывают такие ситуации, что мне надо срочно уехать по делам, и поэтому в первую очередь я пошла для себя отучиться на права. Сосында елығыслар тек яң айда пасланларға туыл, ертерін алып рулде болғанларға да пайдасына келер деп ойланамыз. Йолда еру еруқлары түрленеділер. Өзі де автотранспорттың саны сезімлі өскен. Соның үшінде қосымша білімлер біреуге де артық туыл деп сенеміз. Асан Найманов, Артур Мықсы, Али Бастанов соңы хабарлар. Алдыда сізді күн алақында білдірулер сақлайдылар. Амен болсан бүгін сізден тағы да бір имаға аманласаман. Яқшылықпан қалыңыз. Қарашай-Шәкеш Республикасында 2-ші қазан айында Қарашай-Шәкеш Республикасында бұлтлы күн. Черкес қаласында кеше ауада 14 градус, күндізгі ауада 23 градусқа дейін жылы. Ноғай районында ямғырлы күн. Кеше ауада 14 градус, күндізгі ауада 23 градусқа дейін жылы.